Тайтаразовтар отбасының өрттен соң қаңырап қалған үйі қараусыз тұр. Ата-анасы 4 және 3 жастағы екі баланы Алматы шетіндегі туған ауылына жерлеуге әкеткен. Балалардың әке-шешесінің тұрақты жұмысы жоқ. Өрт болған күні әкесі қалаға жалдамалы жұмысқа кеткен. От түске қарай анасы балаларды сыртынан құлыптап дүкенге өткенде шыққан. Әуелі көршілері жабық тұрған үйде ешкім болмас деп кірмеген. Үйге бірге кірдік, мына жерлерді көрдік. Мына жерде вообще невозможно көрінбейді ғой, вообще ештеңе. Түтіннен қара түтін, адам демала алмайды даже. Мынадан кірдік. Содан біздер енді ой, іште бала ештеңе жоқ деп ойладық. Содан не қылсақ, әйелім мына жақтан келді, біздерге айтты, ойбай мен балам қалды деді. Содан артық терезеден барып, артық терезеден мына жақтан тауып алдық мына комнатадан. Дос балам мына жерден біреуін, мына жағынан біреуін алып, мына терезеден алып берді бізге. Баланы алып шыққан азамат менің қолыма берді кішкентайды. Мен ұстадым оны. Бәрі күйе болды, жудым, бетін қармен жудым. Екіншісін, тате екіншісін іздеймін деді. Екіншісіне кеткен кезде біз осы жерде бүткіл көршілер бәрі алып шыққан кезінде скорыйды күттік, кемегеннен кейін көрші волонтер жүгіріп машинасын алып шықты да, екі азамат құшақтап жүгіріп машинаға салып алып кетті. Төтенше жағдайлар комитеті екі бала жедел жәрдем көлігінде қаза тапты деп хабарлаған. Ауыл тұрғындары мұның өтірік екенін айтады. Балаларды амбулаторияға көршісі мына Жигулимен апарған. Тұрғындар сөзін Нұра ауылдық округіндегі амбулатория растады. Дер кезінде де құтқарып қалар болар еді. Не скорый келмейді, не врачтар болмай қалды. Анда мында шапқалақты айғалып көп уақытты жоғалтып алдық. Шыны керек оның. Осы көрші апарды, апарған кезде уже поздно болды. Тұрғындар жедел жәрдем ғана емес, өрт сөндірушілердің де бірнеше сағат бойы келмегенін айтады. Бізде өрт сөндіру деген бұл ауылда негізінде бұл Нұрынск округінде жоқ өрт сөндіру деген. Бізден Талғардан келеді, ол 70 шақырым пока келгенше жоқ дегенде 50-60 минутта бірақ келеді. Ал 50-60 минутта бұл үйдің бәрі өртеніп кетеді. 10 минут 15 минут деген жанады ғой. Өстемір ауылында 2000-нан аса тұрғын бар. Талғар ауданында тұратындар саны 300 мыңға жуықтайды. Аудан әкімдігі осынша адамға 16 жедел жәрдем көлігі қызмет көрсететін, оның аз екенін мойындайды. Скорый неғып кешігіп келеді, өйткені бізде через Талдорған өтеді скорый. Скорый шақыру үшін бірінші Талдорғанға звондайды, сосын Талдорған жібереді. Сондай проблема бар. Ол проблема қазір шешу жолдарын іздестіріп жатыр. Бізде ауданда бірақ пожарный бар. Ол осы Талғар қаласында. Ол ол жаққа жеткенше әрине уақыт кетеді. Аудан әкімі айтты, осы жылға жаңа облысқа өтінім беріп жатырмыз. Нұрадан, Нұра жақтан немесе Қайнар ауылдық округ жағынан тағы бір пожарный жаңағы часть салуға. Былтыр Қазақстанда тұрғын үйлерден 9400-ден аса өрт шығып, 280 адам өлген. Қаза тапқандардың 27-сі бала. Қайғылы оқиға Нұрсұлтан іргесіндегі уақытша баспанадан өрт шығып, 5 қыз көз жұмғанына тура 1 жыл толғанда болды. Астана шетіндегі шағын аудандағы былтырғы жағдайдан соң Қазақстанның әр қаласында әлеуметтік көмектің аздығына наразы әйелдер талап қоя бастады. Наразылық күшейген тұста үкімет отставкаға кетіп, билік тұрмыс төмендерге берілетін көмекті өсіруге мәжбүр болды. Үкіметтің жәрдемақы төлеу жүйесіне наразы әйелдер акциясы әлі жалғасып келеді. Айспадан қағылдық, садиктің ақшасынан қағылдық, айспа алмаған үшін балаларымыздың тамағынан. Сонда біз қандай күн көріс керек? Аян Құлмұрат, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.